14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Оңтүстік Қазақстан облысы тарихқа тұнып тұр. Ал өңір орталығы Шымкент сәулетті қала, гүлденген, көркейген шаһар. Ассалому алейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Сіздермен бірге мен Нұржан Жақсылық. Біз бағдарламамызды бастаймыз, арна қосулы болсын. Не көп, қаламызда саябақтар мен көрікті жерлер көп. Бұл жағына шымкенттіктердің жолы болған. Біз бүгін шаһардың келбетін айшықтайтын саябаққа саяхат жасаймыз. Ол қазына деп аталады. Шымкентте демалыс орындары көп, алайда көпшілік оларға ойын сауық құру үшін бармаса, басқаны көздемейді. Адамды рухани тұрғыдан байытатын музей, театрлардан бөлек бірнеше нысан керек еді халыққа. Осы мақсатта 2012 жылы облыстың сол кездегі басшысы Асқар Мырзахметов өңір сәулетшілерінің басын қосады. Себеп дендробақ пен зообақтың жанынан жаңа саябақ құру. Асқар Исабекұлы жұмыс тобына бұл жерде этнографиялық саябақ болса деп ұсыныс жасаған. Содан сәулетшілер жұмылып көп ұзамай қазына этнотарихи кешенін халық игілігіне тапсырды. Осы Шымкенттегі сәулетшілердің бәрі қатысты ғой. Сүретшілер, мүсіншілер, ешкім қалмады. Ол кезде бәрі қосылып істейтін едік қой. Ол жалғыз бір адамның жобасы деуге болмайды. Осы 10 жылдың ішінде мен ойлаймын, біраз көп нәрселерді істеп тастадық. Сондықтан мен ойлаймын, саябақтар Шымкентте көбірек болу керек. Өйткені енді көк қала дейміз ғой, шым қала дейміз. Шым деген енді өздеріңіз білесіздер, ол енді нағыз көгеріп тұрғаны дұрыс қой қаланың. Кешеннің жалпы аумағы 76 гектар. Сәулеттік жоба Шымкент шаһарының шырайын ашып тұр. Мұнда Наурыз алаңы, облыстық тарихи-өлкетану музейі, салт-дәстүр және әдет-ғұрып орталығы бар. Сондай-ақ барельті сахна мен декоративті композициялар орнатылған. Осы ипподромның қасынан Наурыз алаңын ашқан едік. Қасында екі ғимарат соғылып, біреу дәстүрлер музейі болып. Екіншісі жаңа өзіміздің оңтүстік облыстың жаңа ескі күнділердің бәрін сөйлеп жинап, ол жерде жаңа мынау көрген шығарсыңдар, мынау Наурыз алаңында жаңа қазақтың ойындары бар, мынау ат шабу, жаңа қыз қуу деген енді солардың нелерін жасап, өздеріңіз білесіздер ма, президент келгенде сол жерде бірінші рет ашып едік қой. Сонда үлкен баға берді ғой ол кісі, осындай алаңдарды республика бойынша әр облыста ашу керек деп. Өйткені бұл ең нағыз қазақтың мейрамы бір жағынан жаңа Наурыз. Екінші жағынан осындай жерлерде жаңа тарихи құндылардың бәрін бір жерге жинаған өте дұрыс деп. Бұл этносаябақты жаяу жүріп аралаудың өзі бір ғанибет. Ол үшін тұрғындарға 2450 метрлік аяқ жол төселген. Біз келе жатқан кезде көрдік, сол жақтан бір әдемі бір саябақ ашылды деп, содан кейін достарымыз айтумен келдік. Қалада көп өзгерістер болатқан кейін келіп, мәжелер көріп жатқанбыз ғой. Сол енді мен ата аналарым білмейді бұл саябақты. Құдай қаласа енді әпкелерім деген ойдамын. Осы жерге бір демалдырып кешке таман біз келемін деп, құдай қаласа. Жоба іште жатқан бала сияқты. Балаңды қалай мәпелеп жақсы көресің, бұл да солай, дейді белгілі сәулетші. Қазір пенсияда жүргеннен кейін сәл сүретке түсіру бұрыннан өзім хобби емеді. Қазір бар барлап тұрамын. Бұлар да менің балам сияқты ғой. Өзің енді қолыңнан шыққаннан кейін әрине жаныңда шиді. Егер бір жер қирап жатса, звондап айтып әкімдерге, ей, жігіттер анаған қарап жүрсіңдер деп айтып тұрамыз онда. Кешенге кірген бетте алдыңыздан тарихи ескерткіш шығады. Ұлы жібек жолы деп аталатын композицияның ұзындығы 50 метр. Мұнда оңтүстіктегі көне қалалар арқылы өткен тауар керуенінің жол бағыты көрсетілген. Жүк артқан түйе, ат мінген саудагерге қарап,
тарихта қазақ жерінің маңызды рөл атқарғанын көре аламыз. Өйткені бұдан енді артық еш нәрсе жоқ, енді нағыз Шымкенттің кіндігі уақытында осы жерде не болғаны бәрі зерттелінген уақытында нелері сызбалары да жасалған, суреттері де бар. Соңға қарап қазір соның бәрін орнына келтіру керек. Мен ойлаймын, бұл туристерге өзіміздің жаңа қарапайым адамдарға да өте дұрыс нәрсе болады, мына тарихты білу үшін деген ой бар. Ойшылдарымыздың пайымдаулары да кешен төрінен орын алған. Граниттен жасалған 33 тас дала данышпандарының өсиет сөздерін оқып шығуға мүмкіндік береді. Мұны көргенде кеудеде мақтаныш сезімі кернеп тұратыны анық. Бұл жерде даналар сөзін көбінесе көп оқуға болады. Бұндай жерлерде бұндай көп жазыла бермейді. Және де бұл жерде даналар сөзін көп оқып, өзің білмеген нәрселерді осы жерден үйреніп біліп кетуге болады. Жалпы кешендегі нысандар сәулеті жағынан әдемі үйлесім тапқан. Қазынаға келген қонақтар өз елінің тарихын танып, оны санасына түйе алады. Бәрі ертеңгі күні адамдарға да керек, туристерге де керек. Туристер келу үшін біріншіден жәдігерлеріміз болғанымен қасындағы инфраструктурасы болу керек. Онысыз болмайды. Жолымыз жақсы болу керек. Самолет ұшып келетін аэропорттарымыз жақсы болу керек. Таможнямыз жақсы істеу керек. Айтып отырмын, ертеңгі қонақ үй жағдайында бәрі жағында ойластыру керек. Ішіндегі сервисі бар. Кешеннің қақ ортасында Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған монумент тұр. Биіктігі 15 метрлік ескерткіш қазақы ою өрнектермен безендірілген. Ал монумент ортасында биіктігі 10 метрлік пирамида түріндегі композиция бар. Оның жақтауларына Қазақ хандығының баревсті композициясы және елбасымыздың сөздері жазылған. Шаһардың шырайын кіргізген көрікті кешенге тұрғындар дән риза. Бұл паркке бірінші рет келіп тұрмыз. Бұл парк семьямен келіп, балдармен келіп, аралауға ыңғайлы сияқты. Басқа парктерден айырмашылығы адам онша көп емес. Енді ашылған болғаннан кейін шығар. Үлкендер келсе де өте ыңғайлы сияқты, билер демалып, қалада бұндай жерлер өте жақсы. Сондай ақ қазына жас жұбайлардың неке сарайынан кейінгі аяқ басатын бірден бір жері, яғни отбасылық өмірге қадам басқан жұптардың той алды серуені осы кешеннен басталады. Жақында осы қазына этно тарихи кешенінің ашылғанын естіп, әдемі жер екенін көрген болатынбыз. Сөйтіп өзіміздің үйленуге арналған гулянкамызды осында өткізсек болады екен, әдемі жер екен деп шешіп, осындай өміріміздегі ең бір есте қалар сәтті осында келіп, осы жерде өткізуге бел будық. Жақсы жер өте. Құдай қаласа, бұдан кейін де бала шағамызбен, семьямызбен келіп тұрамыз. Көрікті жердің жайнап жатқаны жанға шабыт беретіні сөзсіз. Біз барғанда кешенді көгалдандырушы қызметкер гүлдерді суарып, тазалық жұмыстарын жүргізіп жүр екен. Көздің жауын алатын әдемі көрініске қарап, тамаша күй кештік. Енді көп адамдар қазір айтып жүр, ойбай алыста ғой, ойбай орталықта емес қой. Енді орталықта ондай нәрсені ашуға қазір жерде жоқ біріншіден. Ал енді егер орталық мына өзі Шымкенттің жаңа түбі тірегі басталатын жер, өздеріңіз белгілі мынау қалашығымыз бар. Осы мәселеге де қазір өте үлкен мән беріп жатырмыз. Өйткені мынау жақында әкім облысы бәрімізді жинап, мына археологтарды, сәулетшілерді жинап алдымызға осындай үлкен бір тапсырма қойды. Осы мәселені шешейік деп, осы қаланың әкімі бәрі қазір қосылып, бірге істеп жатыр. Сондай ақ кешенде кішкентай қонақтардың ойнауына, тіпті велосипед, ролик тебуге де жағдай жасалған. Өткеннен сыр шертіп өнеге беретұғын мекен, оңтүстіктің көркіне айналып дейді тұрғындар. Бұл жерде бір таулы сияқты болып тұрған кейін, беседкалар көп, қарап тұрсам, көлеңкенің астында. Енді Құдай қаласа, әдемі болып отыр ғой, сіздің неміз де парк. Парк енді әдемі көрініп тұр.
Ажар көркімен талайды ынтықтыратын қазына әсіресе жастардың сүйікті мекені. Мұнда түрлі жасыл желектер мен гүлдерді көруге болады. Бәрі де бір тәртіппен егілген. Тазалығы да көз сүйсінтеді. Жалпы бұл саябақ ұшудан ада, ойын сауығы аз алаң ретінде жасақталған. Әсіресе кешқұрым уақытта келсеңіз, едәуір сергіп қаласыз. Бұл жер маған әсіресе кешкі мезгілде ұнайды, кешкі мезгіл тыныш, және де достарыммен жүрген кезде де ыңғайлы жер, көңілді, жалпы керемет жер бұл жер. Кезінде Шымкент қаласында бұндай саябақтар аз болған. Қазір бұл жерде саябақтар көбеюде, өзге халық өкілдері кеп көруде бұл жерді. Бұл кадр түнгі уақытта түсірілген. Көріп тұрғандарыңыз жай субұрқақ емес. Фонтан әуенмен мың бұрала билейді. Кешкі 19:00 мен 22:00 аралығында жұртшылық жақсы көңіл күймен ғажап көріністі тамашалай алады. Жалғыз өзім үшін істелінген нәрсе емес қой. Адамдарға қандай рахат қазір. Бұндай фонтан бұсымда егемендік саябағының ішіндегі фонтан шығыметі жоқ, бұрында болмаған фонтан. Света музыкальный дейміз. Ауылдардан келіп көріп кетеді. Қала болғаннан кейін, орталық болғаннан кейін ең көрнекті нәрселер болу керек қой шөлдерде. Этносаябақтың жоғарғы жағына оңтүстіктегі 20-дан астам тарихи ескерткіштің макеттері қойылған. Түркістаннан бастап мына ЮНЕСКО-ның есімдегі тізіміндегі одан да басқа өздеріңіз білесіздер, сайрамымыз бар, отырарымыз бар, жағында сауранымыз бар. Енді айта берсеңіз көп қойынды. Жалпы оңтүстік Қазақстан облысында 505 тарихи археологиялық нысан бар. Бұл еліміздегі тарихи ескерткіштердің 80%-ын құрайды. Өңіріміздегі барлық кесенелерді аралап, олардың тарихымен танысуға көпшіліктің уақыты да мүмкіндігі де жоқ. Ал этносаябақтағы мына макеттер тарихи орындармен танысуға зор мүмкіндік. Ниет білдірген кез келген адамға қазынаның есігі айқара ашық. Тарих пен ұлттық нақыш үйлесім тапқан кешен ұрпаққа ұлағат болары анық. Қазынаны аралап жүріп тіпті уақыттың қалай тез өткенін байқамай қалдық. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, керемет, ғажайып жер. Болашақта бұл жер тек Шымкенттің ғана емес, қазақ тарихын айшықтайтын дүниеге айналмақ. Қымбатты көрермен, бүгін біз сіздерге Шымкенттің этносаябағын таныстырдық. Сіздермен болған 3-ші мегаполис бағдарламасы және мен Нұржан Жақсылық. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл 3-ші мегаполис. Аман саулықта, жүздескенше.